Батыс Қазақстанда мемлекеттік сатып алу бойынша кәсіпкерлерден 430 арыз келіп түскен. Дені конкурстың комиссияның заңсыз әрекетіне қатысты. Мысалы, жергілікті құрылыс компанияларының бірі облыстық құрылыс басқармасының конкурстық комиссияның үстінен шағым түсірген. Комиссия лицензиясы жоқ қосалқы мердігерді жұмысқа тартқан серіктесті жеңімпаз деп таныған. Тексеріс нәтижесінде заңсыздықтың жолы кесілді. Мемлекеттік сатып алуға қатысты қайшылықтар мен заңға енгізілген түзетулер кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесінде талқыланды. Соңғы енгізілген өзгерістер кәсіпкерлер мынандай қолдау білдіріп отыр, яғни тең бал алған жағдайда, мысалы, егер соңғы 4-5 жылда салықты кім көп төлеген, сол кәсіпкер, яғни жеңімпаз болып табылады. Бұл да кәсіпкерлердің өзінің жұмысында заңды түрде жасауға және сол тиісті бюджетке өз қаражатын уақытында төлеуге байланысты қызығушылығын білдіретін болады.